Ю әріпін әдемі жазып үйрен. Ю әріп үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Солдан оңға қарай жол ортасына дейін көтеріп, қысқа сызық сызамыз да, тік төмен түзу түсіреміз. Астыңғы сызыққа жете бере, астыңғы сызыққа тигізе, солға қарай доға жасап, сызықты оңға тартып, көлбеу сызықты жоғарғы сызықта қиямыз да, сызықты оңға қарай жүргіземіз. Осы сызықтан төмен қарай жартылай доға сызып, оны астыңғы сызыққа тигіземіз де, жоғары көтереміз. Үлкен сызық ортасына жеткенде доға сызықты солға бұрып, дөңгелекті жабамыз. Ю әріпінің кіші әріпі. Жазу жолының үстіңгі сызығына қаламыңды қой. Төмен қарай көлбеу тік сызық сызамыз. Сол сызықты бастыра, жол ортасына дейін көтерілеміз де, оңға қарай белбеу жасаймыз. Енді төмен қарай доға сызық жасай отырып, оны астыңғы сызыққа тигізе, жоғары көтереміз. Үстіңгі сызыққа тигізе доға сызықты солға қарай бұрып, дөңгелекті жабамыз.